жоғары өнер көрсеткен Еркінбек Балғын үшінші орынмен марапатталады. Дәл сондай дипломмен жұлдызды сәт ұстаздар арасындағы ән сайысында жоғарғы өнер көрсеткен Абиюр Алтынбек мырза үшінші орынмен марапатталады. Құттықтаймыз. Дәл солай диплом жұлдыз сәт ұстаздар арасындағы ән сайысында жоғары өнер көрсеткен Абдырақ. Құттықтаймын. Дәл осындай диплом Досжанова Анипа Айткулова екінші орынмен марапатталады. Құтты болсын. Эстетикалық бірлестіктің 10 күндігі аясында өткізілген жұлдызды сәт ұстаздар арасындағы ән сайысында жоғары өнер көрсеткен Баймұрзаева Майра ханым бірінші орынмен марапатталады. Дәл осындай эстетикалық бірлестіктің 10 күндігі аясында өткізілген жұлдызды сәт ұстаздар арасындағы ән сайысында жоғары өнер көрсеткен Қалбергенова Айнұр ханым бас жүлдемен марапатталады. Ал жүлделеріңіз құтты болсын. Өнерде жолдарыңыз ашыла берсін. Рахмет сіздерге де. Так. Наурыз айының 13-ші жұлдызында Дворец Республики. Республика сарайында Жұбаныш Жексенұлының концертіне сіздерге билет. Ал енді бас жүлде алған Айнұр ханымға наурыз айының 15-ші жұлдызында Республика сарайында ән мен әнші концертіне билет.